Үнемі қолаяқтың мұздап жүру бірнеше патологиялық себептердің салдарынан болуы мүмкін. Ең бірінші ол анемия. Анемия кезінде жасушаларға оттегі бармай, мүлде қолаяқ мұздай болып, адам тонып жүреді. Екінші себебі ол гипотиреоз. Гипотиреоз дегеніміз қалқанша бездің жұмысының төмендеуі. Ол кезде ТТГ және Т3-Т4 гормоны төмендеп, адам баласы күнделікте тонып, беті ісініп, денесі құрғап жүреді. Үшінші себебі ол аяқ қолдардың атеросклерозы. Қан тамырларда май басып кетсе, атеросклероз болып, ол жақтан оттегі өтпей, қан жүрмей, аяқ қол тонып жүреді. Төртінші, ол қант диабетіне шалдыққан адамдар көбінесе асқынған кезде полинейропатия деген ауру кезінде, және де спецификалық бір ауру бар, оның аты синдром Рейно авторы бойынша шеткелік тамырлар бірнеше спазмға ұшырап, ишемиялық приступқа келген кезде аяқ қол тонып жүреді. Бұл жағдайдың себебін қалай анықтаймыз? Ең бірінші зерттеу ол қанның жалпы анализі. Екіншіден қалқанша бездің функциясын, яғни ТТГ, Т3, Т4 гормондарын тексеру керек. Үшінші анализ қанның биохимиялық анализі, яғни тамырлардың холестериннің мөлшері, триглицеридтің мөлшерін қараймыз. Төртінші анализ ол эхокардиограмма және ЭКГ зерттеу жұмыстарын жасау керек. Бесінші анализ ол аяқ қолдың дуплексті УЗИ зерттеу жұмыстарын жасау керек. Күн ыстық уақытта аяқ қолдарыңыз жаурап тонып жүрсеңіз, мен сіздерге бірнеше лайфхактарды ұсынамын. Ең бірінші лайфхак аяқ ұшын сермеу. Алға, артқа. Алға, артқа. Екінші пайдалы кеңес ол егер аяқ киіміңіз қысса, ол аяқ киімді ауыстыру керек. Үшінші кеңес аяқ қолыңызды ыстық суға салсаңыз болады. 10-15 минут. Төртінші кеңес егер шылым тартсаңыз, ол нәрсені мүлдем тастау керек. Бесінші кеңес рационға көңіл бөлу. Тағамда көп дегенде ақуыз, темір болу керек. Алтыншы кеңес массаж кілемдерге тұрып бірнеше минут жүру.